Армандар орындалады, құрметті достар. Бүгін мен ұйқым қанды. Армандап жүремін десең, қалжың. Ал енді шын мәніне келетін болсақ, дәл осыдан 20 күн бұрын, 20 күн бұрын осы көліктердің иелері Азия Трейд компаниясына келіп, осы көліктерге тапсырыс берген еді. Корей елінен дәл бүгін алып келіп жатырмыз. Міне, өзім келіп арнайы көріп жатырмын. Неше түрлі көліктер. Бұл жерде 25 көлік. Аллаға шүкір, аман есен келді. Енді өз иелерін күтіп тұр. Азия Трейд компаниясы еліміздегі ең сенімді компаниялардың бірі. Өйткені неге десеңіздер, ресми Кореяда тіркелген және елімізде де ресми тіркелген. Сіз тек қана келіп қолма-қол ақша беріп, тәуекел деп жібере салмайсыз. Барлығы құжатпен кәдімгідей автосалонға келіп, салоннан өзіңіздің көлігіңізді көзіңізбен көріп, таңдап, дәл осының басқа түсін тапсырыс берсеңіз де болады. Сол жерден мініп, салоннан алып кетсеңіз де болады. Еліміздегі ең сенімді компаниялардың бірі Азия Трейд компаниясына тапсырыс беріп, жақсы, таза, мықты көлік мініңіз. Жолдарыңыз болсын. Мына хай кеше гебеледі шіреу деп жатыр ма, бір бөле деп жатыр ма мынаның ішінде? Корейше. Не деп жатыр? Жары жолың болсын деп жатқан шығар. Айтпақшы, бауырлар, еліміздегі сатылым бағасынан 30% жеңілдікпен ала аласыз сіз. Азия Трейд компаниясына тапсырыс берсеңіз. Тапсырыс беріңіз, әдемі көлік мініңіз. Жолыңыз болсын. Hasta la vista, baby. Достар, мен сияқты осындай дерзкий көлік мініңіз. Келдіңіз ба? Келді аға. Ой, рахмет. Рахмет, көлігіңіз аман есен келді, таза. Жақсы. Фар сүртіп берейін ба аға? Жоқ, керек емес. Жолыңыз болсын. Жақсы. Бізге сені тапсырып бергеніңізге рахмет. Давай, давай. Шынды машина, е? Бәрі аламын ғой бір күн.